қазір енді балапан емес ау, кішкене өскен шығар. Жасым 20-дан енді асқан. Ол кезде енді 20 жасар. Қатысушылардан ең кіші мен болғандықтан еркелетіп балапан деп атайтын, қазір енді балапан емеспін ау. Қазір енді ол қыран болды, қыран. Иә, иә. Негізі ер азаматтардың арасында не болды? Өзің сен тауық. Қыранның балапаны болмайды деп кім айтса? Мен нечаянно тауық дедім, тауық емес. Еркек қораз, иә. Сендер балапан дегенде міндетті түрде тауық қана естеріңе түседі. Жалпы бүкіл құстардың жаңағы балапандары болады. Сондықтан мен қыран деп отырмын. Неге қимай отырсың? Келгенім енді ғана. Кішкене мәдениетті болсаңыздар деген менде өтініш. Міндетті түрде тауық болу керек. Жоқ осы сөйлеп жатқан. Иә, мен ана тарапқа өте берейін. Сетінші. Иә, өйткені жаңа үміткер келді, шымылдық жабылсын. Ал шымылдық жабылуда және кімге келді екен шіркін? Иә, жаңылхан. Балназымға келген сияқты. Балназымға келген сияқты. Мадина сен келген. Аружанға келген сияқты. Біздің екі дауысты салатын. Аружанға келген сияқты. Нұрланға келді деп ойлаймын. Аха. Соның кезі Нұрлан көзге көрінер. Түрлі мысалдар бар, бірақ жарайды, ол сұрақты енді үміткер келгеннен кейін және қатысушыны анықтағаннан кейін қояйын, бірақ бір күшті сұрағым бар жаңағы тақырыпқа байланысты. Кімге келді екен, экраннан көрейік. Есімім Балназым, Семей қаласынан болам, жасым 28-де, мінезім сабырлы, мейірімдімін, және де жауапкершілігім мол. Балназым, сенің шыққаның қандай жақсы болды, я ортаға отыра ғой. Қалайсың, дайынсың ба, үміткер қабылдауға? Жақсы болды шыққаным. Жаңа негізі Ерасыл тұрған шыққалай қарап тұрмаған. Бағана маған не деді? Пустой место дейді ғой, мен ана жақта отырып екен, не сабырлатқан, естіген жоқпын. Досы тұр, құндыз маған айтты, естідім ба, екемізді пустой место деді. Мен соны естімей қалғам. Негізі біз екеміз дос боп сөйлесіргеміз, бірақ қалай жұп болды, содан өзгеріп кетті, отписация етті, подождите, отписация етті, иә, сосын мен өзіне отписация жасадым, басқа қыздардан да естігем, и содан кейін қойшы деп араласпадым, мүлдем араласпай кеткем, өзі де амандаспайды, мен де амандаспаймын, соны жаңа қыздарды сыйлаймын, бүйтемін, сөйтемін деп айтып жүресің ғой всегда. Сенің басыңа қауіп төнсе, Балназым, басыңа қауіп төнсе, мен тұрып беремін. Бұлай мен сенімен араласпаймын. Мен айтайыншы, жоқ па? Не істедім мен саған? Жаным, мен саған соншалықты не айттым? Мен айттым, егер де жігіт қатты жақсы көріп тұрса, ол сыйлайды дедім. Мен сен бір жамандадым ба жаңа? Балназым, сабыр сабыр. Иә, ренші жиналып қапты саған деген. Бірақ Балназым қазір ортаға кім Ерасыл үшін емес, негізі үміткер үшін шығып отыр. Дұрыс қой, иә? Біреулер қаһарман үшін дейді, қаһарман келді деп ойлап жатыр. Балназым, бір сұрақ қоямын, содан кейін үміткерді шақыра берейік. Есіңде ғой, иә, Мадина кәдімгі Абылайдың суретін жаққан еді кезінде. Өткен өмірді өткен шақта қалдырайын деп. Камила да қолдады, қыздар да қолдады. Иә, суреттерді жағу керек деп. Жаңағы бағалы сыйлық қой сол баяғы әңгіме. Бір жігіт сенімен кездесіп жүріп, ниеттеніп, соңғы үлгідегі бір қол жете алмай жүрген қымбат көлік сыйлады деп ойлайықшы. Сен ол көлікті енді өз еркімен сыйлады ғой деп қабылдадың делік. Содан кейін ол жігітпен болмай қалды да, сен күйеуге шығып жатсың, ол көлікті жағып жібересің ба? Жоқ. Егер де жағдайына байланысты, егер де оған соншалықты бұл ақша емес болса, как бы жағдай жақсы жетіп жатса, мен ойланам, басқа жігітке күйеуге шығып жатсам, иә, мен оны қайтарам, ол машинасын. Ал егер де оның ақшасы жоқ болып мен көрсе, мен постоянно таксимен жүремін ғой еще, егер де жігіт соны байқылап, осы машина сыйлайыншы деп жатса, ол екі есе әрине өте приятно, бірақ мен қабылдамаймын, егер де жағдайы онша болмай тұрса. Ол подарын сонымен қайтарып беремін немесе қабылдамаймын. Қызық, қызық негізі. Жарайды, қазір үміткер өзі шығып, өзі сұрасыншы, өйткені күтіп қапты. Үміткер ортаға шықсын, келіңіз. Камала Дин емес па, случайно?
Камаладин болу мүмкін өткені Камиланың көзі қазір жанағы сыртқа шығайын деп отыр кәдімгі де. Жоқ, мен жанағана Шах Мырзадан сұрап отырдым да, біздің жанағы енді кімнен кейін кім шығатын көрініп тұрады ғой, енді сол тізімде бір енді түсінікті қылып жазатын еді, түсініксіз бірдеңе жазылып тұрды. Мен Шах Мырзаға айттым, әй, мына жерде бір толықтай жазбапты деген сияқты болғаннан кейін мен кәдімгідей түсінбей тұрмын. Мына кісі шыққан кезде таң қалып қалдым расымен де. Не болса да танысайық енді, иә. Қош келдіңіз студиямызға. Қош көрдік, саламатсыздар ма? Есіміңіз? Есімім Ахмет. Ахмет? Иә. Қызық екен атыңыз. 25 жасындамын. 25 жастасыз. Иә, Ахмет сонымен қалай таң қалдырады екен, саламатсыз ба? Және Балназымның шымылдық ашқаннан кейін түрі қандай болады, маған сол қызық. Кішкене күте тұрайық, жарнамадан кейін алыстамаңыз. Балназымды таңдап келіп отыр. Үміткер кірген бойда жалпы тек қатысушыларды, көрермендерді ғана емес, сонымен қоса жүргізушілерді де кәдімгідей таң қалдырды. Есімі Ахмет, жасы 25-те дейді. Ары қарай танысайық, немен айналысасыз? Мен өзім аспаспын. Аспассыз? Неге Балназымды таңдадыңыз? Балназымды таңдаудың екі себебі ғана болды. Оның біріншісі өзі өте сұлу қыз. Әсіресе көздері ұнап қалды маған. Екінші себебі, алдағы уақытқа отбасы жайындағы ойлары маған қатты ұнады. Екеуміз жақсы тіл табысамыз деген ойдамын, сол себепті келдім. Мүмкін, мүмкін, иә, жақсы тіл табысып кете алар ма екенсіңдер, Балназым. Қазірден бастап көрейік, иә? Сөз өзіңде. Сыйлық жайы сұра. Бере алама. Ахмет, иә, есім. Ахмет. Қош келдіңіз, Ахмет. Реакция қызық болды да, қатысушыларда. Қобалжып кеттім, бір түрлі түсініксіз реакция болды. Және де қай жақтан боласыз, Ахмет? Қай жақтан тумасыз, Ахмет? Алыстан. Маған өте нашар естіліп тұр да, Балназым кішкене келесі алда уақытты қаттырақ сөйлесен. Ал қай жердің тумасымын десең, мен өзім Стамбул қаласынан тумасымын. Сояқта туып өскенмін. Стамбулдан кеп тұрсыз ба? Стамбулдан туып өскен, енді сол жақтағы қандасымыз болып тұр ғой. Сонда Стамбулдан келіп тұрсыз ба, или Алматыда тұрасыз ба? Дауысыңыз нашар естіліп тұр маған. Алматыда тұрасыз ба, Стамбулдан келіп тұрсыз ба? Мен өзім Стамбулдан келдім. Бәрінің таң қалған себебі де сол да, студияға кіріп келгенде бірден көлік сыйлап жіберетін жігітке ұқсайды да сразу. Ұлтыңыз қазақ па негізі? Иә, қазақпын. Тек қана менің әкемнің әкесі сол Стамбулға, Түркияға, еліне көшіп кеткен, одан кейін сол жақта бәріміз қалғанбыз. Негізі отбасыңызда неше адамсыз? Отбасыда біз үлкен отбасымыз десек те болады, 4 ағайынды. Үйдегілеріңіз? Әкемнің екінші әйелінен тағы 5 баламыз. Сонда 9. Иә. Үйдегілеріңіз негізі біле ма маған келгеніңізді? Даусыңыз естілмейді. Үйдегілеріңіз біле ма маған негізі келгеніңізді бір болайыққа? Үйдегілер біле ме дейді Ахмет? Үйдегілер жоқ білмейді. Оларға сюрприз жасағым келді. Тосын сый. Қарсы болмай ма сосын? Жоқ, неге қарсы болады? Мен үйдің ең кішкентай баласым ғой, сол үшін мен айтқаным бәрі болады. Негізі болашақта ата-анаңызбен бірге тұрасыз ба, болашақ әйеліңізбен? Немесе бөлек тұрасыз ба? Мен бөлек тұратын шығармын, өйткені ортаншы балаларын жақсырақ көреді ғой. Сол ортаншы баламның қолында қалам деп айтып отыр өзі. Сен енді өзіңде бөлек тұрғың келіп еді ғой? Негізі, иә, бірақ егер де қатты қалап жатса, бірге тұрып қалап жатқан жоқ. Мен кенжесі болсам да, басқа баламен тұрам деп таңдады ата-анам. Сондықтан мен бөлек тұрам. Жақсы. Ал егер мысалы Ахмет айтса, Стамбулға барып тұрайық десеш. Мен тұрам? Тұрасың. Тұрамын дегенде, бірақ жақындарым бәрі осы жақта. Көп ойланып едім. Негізі Қазақстанда тұрғым келеді.
Стамбулда былай бір-екі жыл ғана тұруға болмаса, былай мәңгіге басқа шетелге тұрып кеткім келмейді туған жерден. Бірақ енді Ахметтің жұмысы, бүкіл жаңағы ортасы сол Түркия елінде ме, жоқ әлде Балназым үшін Қазақстанға түбегейлі көшіп келуге дайынсыз ба? Негізінде мен жұмыстарымның, достарым, туысқандарым бәрі сол Стамбул қаласында. Сол себепті түбегейлі көшіп келу кішкене қиындау болады. Мен осы Алматыға анда-санда бір жылына 2-3 рет қана келіп кетемін жұмыстар бойынша. Ал былай Стамбулда тұру керек. Руыңыз кім болады? Руыңыз қандай? Руым орта жүз керей. Өзіңіздікі қандай? Арғын болам. Арғының қызымын. Арғын. Арғын. О. Арғынның қыздары сұлу болады деп бекер айтпапты. Рахмет. Енді білмеймін, сонда сен тек қана ата-анамен тұрам ба, жоқ па дегенді ғана таңдамаймын, біз қайда тұрамыз дегенде де мен таңдаймын дейсің ба? Енді Стамбулда деп отыр, сен түрің бұзылып кетті, тұрғың келмейді деп отырсың. Енді көре жатармыз, қатты қыз ғашық болғанда кез келген жерге баруға дайын ғой. Бірақ басқа шетелге деп ешқашан ойлаған жоқпын. Осы Қазақстанда, Алматы қаласында тұрғым келеді. Ахмет, жалпы ер азаматтың қызға деген сезімі берген сыйлығының бағасымен өлшенеді екен. Келісесіз бе соған? Оны негізі келіспеймін. Неге? Онда қызсыз қаласыз. Әр еркек, әр жігіттің жағдайы бір емес қой. Ол махаббат, ол подарок, сезім, адам сезімі деген ол берілген сыйлығымен өлшенбеу керек. Қандай, неге шамасы жетеді, сол сыйлықты бар көңілмен алғанын өзі жеткілікті деп ойлаймын. Ақмырза, негізінде мен алдында осы эфирдің басында, сезонның маусым басында болды ғой тақырып, осы сыйлықтар жайлы. Мен айтқан болатын, жігіт пен қыз жүрі жүрген кезінде сыйлықтар берсе, жігіт ол қыздың есін бәрін нетеді, ғашық қылады өзіне. Қыз өзінің болашақта егер тұрмыс құрғаннан кейін қандай қасиеттерін көре алмай қалады, сол үшін миы бәрі туман болып кетеді де, олай шыққан дұрыс емес негізі. Мен ойымша тұрмыс құрғаннан кейін осы сыйлықтарды сыйласа, бес повода осы гүлдерді сыйлап жатса, ол өте жақсы. Мен негізі сонда ұстанымдамын. Бірақ жаңа әйгерімге сыйлағаны, онда тұрған ешнәрсе жамандық жоқ. Әйгерім сұрап алған жоқ қой, маған осы телефон керек, сыйлап бер деп айтқан жоқ қой. Айтқан жоқ. Ол жай ғана бір... Жоқ, айтқан жоқ болғанда, бәлкім айтқан да шығар, кім біледі. Бірақ енді сыйлады, сыйлады. Жоқ, негізі бір намек болды деп айтқан. Жоқ, мен түгінен айтқан жоқ алып берін деп, ол намек болды. Ақандай намек алдық? Шіркін, соңғы үлгідегі ұялы телефон болса менде, жақсы болар еді, шіркін. Телефоным дұрыс... Дидар қалайсың деп, сөйтіп айттың ба? Телефоным дұрыс жасамай атыр деп. Мүмкін өзіме жаңа телефон алам деп. Өткенде айтып берді ғой мына жерде. Өзім алам салам деп айттым. Жаңағы сапасы төмен түсіп кетіпті деген сияқты айтқан. Жігіт оны бірден түсінген. Енді мына жерде енді әңгіме жарайды. Ахмет пен Балназым жайлы болып жатыр. Жалпы шынымен Ахмет келген кезде талай қатысушылар таң қалып қалды. Неге таң қалғанын және өзі де естімей отыр екен сені. Дұрыстап бір-бірлеріңді естіп әңгіме құру үшін шымылдық ташу керек. Ашамыз ба? Шақмырза. Ашайық. Гүл берген болсын. Балназым, не ойласаң да дәл осылай боларын ойламадың ау, ә? Дәке, қош келдің. Ассалам алейкум. Уалейкум ассалам. Қызық болып тұр, негізі. Сен келеді деп мүлдем ойламағам. Балназым, сол как всегда, да? Без эмоций. Мына жерге собыр алып келіп, захват жасасаң да эмоция бермеген балдасың. Өзім келем дегенде бал эмоция беремін. Қош келдің. Қош келдің.
қалайсың? Негізі жақсы. Өзің? Жақсы, шүкір. Әдемі болып кетсін. Рахмет. Жаңа кімнің дауысы болды? Бағана жықты. Білмеймін. Біреудің, қайдасың? Біреудің дауысы болды. Просто алыс естіліп жатты да дауысы. Стамбулдан сөйлесіп отыр ғой. Білмеймін, жіберген сол кісі ғой деймін паған. Бізде қатшылардың реакциясы бір түрлі болды да. Жартысы қуанып жатты, жартысы бір түрлі жаман болып тұрды. Сен Астанада едің ғой? Иә, осы Астанадан жақында көшіп келдік Алматыға. Бұл бір аяқталмаған әңгіме сияқты. Және Балназым Дәулетті көрген кезде бүкіл маусымдар тарихындағы ең үлкен эмоциясын көрдік жалпы. Қалай жалғасады екен жарнамадан кейін алыстап аламыз. Жаңа болған жоқ, екеу таныс, бұрынғы екс сүйіктісі келіп отыр. Қателеспесем, ең басында Балназым Дәулетке сен үміткер болып келген едің, е? Үшінші маусымда ма? Екінші маусымда ма? Я, екі жарым. Үшінші маусымда. Үшінші үміткер болған. Содан кейін сен қатысушы болып отырып, Дәулет ол кезде қатысушы емес, және сен Дәулетті шақырған едің, е? Иә, ол маған келген болатын, сезімін білдіріп, сыртта мен сөйлесе алмаймын ол кезде. Эфир кезінде Айдай ханым шок болып, мен айтқан болатынмын. Бірақ жүрдік. Сөйтіп бір орындарың бір алмасты. Енді қайтадан. Қайтадан. Келіп отыр Дәулет. Неге тоқтады ара қатынастарыңыз? Бір үзіліп, бір жанданып. Негізі Дәулет маған әрқашанда сыйластықпен өте сонда жоғары. Білмеймін, сондай мен қарайтын, сол үшін бағалайтын, бірақ жауапкершілігін онша көрмейтінмін. Сол мәселе болды үлкен. Сосын тағы қандай жағдайларда жауапкершілік, мысалға бір қыдырып кетіп, жоқ болып кетіп, саған айтпай, сондай ма? Сыйлық бермей. Жоқ, сыйлықтар емес. Иә, жоғалып кететін, бір кезде қайтадан хабарын беретсе, мен жазбасам өзі жазбайтын көп, внимание көп болған жоқ, көңіл көп білдірген жоқ. Енді одан бері қанша 2 жылдан астам уақыт өтті ғой Дәулет енді. Ол кездегі Дәулет қазір сондай Дәулет пе, жоқ па? Оның өзі екі талай дүниелер өзгерген шығар енді Дәулет өміріңде. Отбасыңда жалпы қандай өзгерістер болып отыр соңғы кездері өміріңде? Өзгерістер көп. Мен бұрын түнгі клубта жұмыс істейтін ғой. Уақытымызда басқаша еді. Мен ояу кезде Балназым ұйықтап жатыр еді. Балназым ояу кезде мен ұйықтап жататын едім. Иә, сондай болатын. Сосын солай-солай түнгі клубтан шықтым жұмыстан. Астанаға көшейік деп шештік. Астанаға көштік. Астанада бір жыл тұрдық. Сол, бірақ 2 жыл бойы негізі енді өтірік емес. Сыртта да ара қатынастар болады ғой. Қыздармен сөйлестім. Білмеймін, Балназым сияқты бір қызды кездестірмеппін әлі. Білмеймін, бұл психологиялық тұрлықта ма, мен уже Балназым сияқты қызды іздеймін, например. Осындай сабырлы, әрқашанды. Мен қателеспесем, соны үшінші маусымда ара қатынастарым басталған кездері, сен айтқансың, бұл менің таңдауымнан көрі менің отбасымның таңдауы деп. Яғни Балназымға кәдімгі сенің отбасың жіберген еді. Қазір дәл сол пікірде ма? Е. Мен айтайыншы? Менің әкем ұнататын Балназымды, әкем таңдады. Әкем өмірден өтті. Иманды болсын. Иманды болсын. Ол да бар шыр.
Я, Мишель, мен қазір сол есіме түсіп отырды, өйткені сен әуелгі баста келген кезде бұл менің әкемнің таңдауы деп айтқан едім. Содан кейін жаңағы суық хабар келгенін мен де естідім. Және екінші мәрте келіп отырғанына қарағанда мен бәлкім сол кезде балалықпен тілін алмадым. Жаңағы жастықтың буымен кетіп қалдым. Сол кезде әкемнің айтқаны дұрыс па еді деп келіп отырған ниетің бе деп сұрайын дегім. Я бір өкініш бар. Сол кездер біз сөйлесе бастадық қой, әкесін айтатын, аяғына тік тұрып, коляскада емес, аяғына тік тұрып, той болса екен, көрсе екен деп айтып жүрген болатын, өте қатты жақсы көрген болатында, мен ойымша ондайға дайын болмаған жөнінде қайтыс болып кеткеннен кейін мен жерлеуіне барған едім, бірақ былай танысып көруге үлгере алмай қалдық та. Сонда қат менде өкініш болған, осыған дейін бірнеше рет шақырған болады мені, Дәулет, таныстырайыншы, ұялма, қысылма, қорықпа деген сияқты. Мен сол таныстыққа бара алмаған едім бір үш рет кезінде. Сосын жерлеуіне барған кезімде сол өкініш болды, және де туысқандары, жақындары мені сондай жылы қабылдатты. Маған айтқан болатын, сені бізге аманат ретінде қалдырған болатын әкесі. Қатты сені жақсы көріп, эфирден былай көрсе де қаншама қыздар келді, бірақ арасынан сені нетті деп. Ерекшеледі. Ерекше көрді деп. Содан кейін Дәулет қалайда да себе ұшыл дейді ғой өзіне. Кетіп қалды, мен алшақтай бастадым. Себебі көңілі қазір ара қатынаста емес, әкесімен ойлап. Сонда артынан еріп жатқан інілер бар, соны ойлай бастады, мен әлі ара қатынасқа дайын емес деп, сол кезде алшақтай бастадым. Ара қатынамыз солай үзілген болатын. Сосын біз жайлы көп деген андай шақыру билеті сияқты фотошоп жасаған болатын да сол жылдары. Осы үшінші маусымда содан бізді бір үйленген сияқты деп ойлайды көбісі. Ажырасқан ба бұл қыз деп оқып жатам, маған да жазады ондайларды. Мен біз негізі үйленбегенбіз, соны айтқым келеді, кейбір көрермендер солай путают. Шақыру билетін фотошоп жасап, сол кісілерге сеніп қалды да кісілер. Бірақ енді ол көрерменнің арманы, әке арманы кезінде. Қателеспесем бір тіпті әкел ұлым таныстыр, келінім осы қыз болсын деп кәдімгі сені асықтырған кездері де болған еді. Тойыңды көргісі келді, жай тойыңды емес, нақты осы Балназымға үйленіп жатқан тойыңды. Бір жағынан енді бұл атана тарапынан бір жағынан дұрыс қой, бірақ мен сол кезде ойлайтымын, енді бәлкім баланың таңдауы ол емес шығар, баланың өзінің талғамы бар шығар, енді әке айтты екен деп үйлене сал деп айтуда біз үшін кішкене бір еріксіз бір қосқандай боламыз ба деп сол кезде мен қатты оған неткен жоқпын жаңағы. Күш көрсетіп, ерекшелендіріп, әкеңнің таңдауы ғой деп айтқан жоқпын. Бірақ енді бүгін қарап отсам өзің келдің. Yeah, енді әке айтқаныңыз, біздің міндетіміз деп ойлаймын, біздің тәрбиеміз сондай болған соң. Әке айтамыз, істейміз, бірақ соның өзінде біз жұп болмай тұрып, негізі әкем айтпайды ғой мынау қызға үйлен деп. Біз жұп болғаннан кейін жақсы бүйтіп сөйлесіп, не істегеннен кейін балам осы қызды ал. Енді менде өзімде ниетім болды ғой, жұп болуға. Иә. Мен оны, мысалы, әкем үйлен деп, сол үшін жұп болмадым да. Мәжбүрлеген жоқ, яғни жұп болғаннан кейін ниетін білдірді дейсің ғой. Осы қыз сенің болашағың деген сияқты. Біз екінші рет тағы да Дәулет маған келген болатын. Менің шын айтсам, ол кезде үйдегілерім өте қарсы болды. Менің үйдегілерім. Жігіттен мынандай бір серьезность көрмеген, үйленуге әлі дайын емес екен мен сол кезде байқадым, бірақ тағы да мүмкіндік беріп көрдім де, бірақ сөйлескен кезімде қайтадан оны көрген жоқпын, бір жауапкершілігі бар екенін, отбасы құруға дайын екенін көрген жоқпын да, сол үшін тағы да айрылысып кеттік сол кезде. Мен өзім жоқ болып кеттім, сөйлеспей кеттік. Көбінесе кісілерге де загадка болып қалды да, не үшін екеуін жүрмей кеттіңдер сол кездері деп. Жұмбақ болып қалды және Балназым үш мәрте қайталап айтты Дәулет. Сол кездегі сенен бір жауапкершілік деп айтып отыр, бірақ менің ойымша жалға көңіл. Қыз баласы сол көңілді армандайды ғой жаңағы. Бағдарламаның басынан сыйлық деп жатырмыз, басқа істеп жатырмыз, бірақ бәрі бір сөзбен айтқанда көңіл ғой.
сол көңілді сенің тарапынан көре алмадым дейді. Қазір енді екі жыл өтті, қандай үлкен өзгерістер болып жатыр өміріңде. Жалпы адамды бір сәтте есейтіп жіберетіндей жаңағы дүниелер болып жатыр. Сол кездегі дәулет пен қазіргі дәулеттің айырмашылығы бар ма? Бар. Жоқ, мен өзімін вот какой есть, но қазақша қалай айтса болады? Этот жүрістерім өзгерді да. Вот түнгі клубтан есейдім десеңші бір сөз. Қазір я уже кішкене басқа жерлерде жұмыс істеп, я клуб түнгі жүрістерді ондайларды қойдық. Қызық қу, арман қу, қыдыру соның бәрі екінші орынға кетті. Қазір сол Астанадасыңдар ма? Астанада? Жаңағы отбасымен Астанаға көштік дедің ғой. Жоқ, қайтадан Алматыға көштік. Қайтадан Алматыға көштіңдер ма? Енді қазір Алматыдасың. Енді жалпы осы студияға келудегі ниетің, нақты Балназымға келу ниетің сол әке аманатын орындап шынымен отбасы құруға келдің бе? Соған бағытталған таныстық па, жоқ әлде бір басылмаған сезім, тағы бір көрейік деген ниет? Әкемнің аманаты бар, сосын сол басылмаған сезім деп айтса болады. Ұмытайын десем, енді жарай бос жерден өзін жұбын табатын шығар деп естимін, бірақ көп оқушылар айтады, Балназымға барсай, Балназымға барсай, Балназымға барсай деп постоянно жазады. Мен жаңа сұратырым да, сен өзің ниетімен келдің ба, или саған сол көрермендер біреулер бар деп айтты ма? Негізі стористерімді күнде қарайды, мен көрдім. Сон бір күні келем екен деп бірақ ойлаған жоқпын. Негізі бір бірімізді жібердік деп ойладым, мынандай уже нүкте қойылған деп ойлағанмын. Сол үшін жаңа бір түрлі болып қалдым да, мынандай смешанный эмоция болып тұр менде. Қызық. Бір жағынан қуаныш бар, бір жағынан бір мұң бар. Неге? Неге деген сұрақ, иә. Мұң неге бар екендігі түсінікті ғой, жаңағы өткен дүниелер қайталана ма деген сияқты уайым ғой бұл. Бірақ қуаныш бар екендігі ерекше қуантып отыр мені. Яғни әуелгі баста шынымен қуаныш көрдім сенің көзіңнен. Қазір бір-бірімізді емес, шынайы айтайықшы, мысалы Дәулет тұрғанын көрген кезде, шымылдық ашылған кезде, иә, қазір мен сені түсініп отырмын, қайтадан қайталана ма, жауапкершілігін көрмей қалсам қайтадан тоқтатамыз ғой. Бұның бәрі табиғи, мен саған қазір ғашықсың деп айт деп отырған жоқпын, бірақ Дәулеттің жүзін көргенде қуаныш болды ғой. Иә, ешқандай біз жаман бір қоштасқан жоқпыз, бір әрине енді күресуге келді ғой деген сияқты қуаныш па? Жасады ғой бұл қадам. Біраз бар, иә. Бар. Біраз бар. Демек, мүмкіндікте бар деген сөз, Дәулет. Толығымен мүмкіндіктерде бар. Бірақ қыз әуел бастан айтып жатыр жаңағы. Жауапкершілік, сезімді білдіру мәселесі, жоқ боп кету, көңіл бөлмеу. Бұның бәрі сол екі жыл бұрын қалай Балназымға маңызды болса, қазір одан екі есе маңыздырақ сияқты. Кәдімгідей. Енді сен де айтып отырсың, мен қазір кішкене ақыл тоқтаттым, есейдім. Есейтті өмір. Қазір таңдауымды нық жасап келіп отырмын деп, бірақ оның бәрін уақыт көрсетеді. Біз 20 мың жерден айтсақ та, бір қадамымыз айтқан сөзімізден әлде қайда қымбатырақ. Осы екі жыл ішінде ара қатынас болмады емес, болды дедің. Қазір енді нақтылап кету керек біз. Екі жыл ішінде енді біз кейбір адамдар үйленіп, ажырасып, балалы, шағалы болып кетіп, сөйтіп жатады. Сенде тек қана сол таныстықтар, ара қатынас құру ниеті ғана болды ма, жоқ әлде кәдімгі бір үйленуге дейін баратын бір таныстық? Жоқ, үйленуге дейін бармады, сол таныстық, сөйлесеміз, жүреміз. Одан басқа сол қалпы Дәулетсің. Түсінікті. Ал қатысушылардың мына жерде жартысы түсінген жоқ не болғанын. Жартысы түсінді. Әділет, мына жерде сенен сұрағым келіп тұр. Әділетке микрофон жеткізіңдерші. Маусымдас болған, бірге отырдыңдар үшінші маусымда. Дәулет келген кезде және Балназымда сен үшін танысық адам емес. Дұрыс па, орынды ма келгені, қалай ойлайсың? Мен негізі Балназымды баяғыдан бері танимын. Дәулетті де баяғыдан бері танимын. Көптен көп көрісіп жүрдік, сөйлесіп жүрдік. Бірақ Балназым мен қанша сөйлесем, сіздерге айта аламын, бір болайық бағдарламасының символы осы Балназым мен Дәулет деп айтсам болады. Екен қатерін айырысып кетіп отырса да, бір болғысы келеді. Ұмтылады, тартылып тұрады бір-біріне дейсің ғой. Балназым негізі
басқа үміткермен бақытты болады деп айта алмаймын. Негізі дәулетті ғана кейгені дұрыс болды деп ойлаймын. И осы жерде, осы сезонда той болады, тойға ұласады деген осы пара деп ойлаймын. Сенім бар дейсің ғой. Жалпы Балназым, ондай мысалдар бізде болған. 4-ші маусымда болды сондай мысалдың біреуі, иә. Бағдарламаның символы дейтін Шынар мен Исламның қалай отбасын құрғаны. Тура сендердің жағдайларыңа ұқсас болды ғой, шынымен де. Ұқсайтын сияқты, иә. Бірақ аяғы қандай болатынын білмеймін. Мен енді ешқандай кепілдік бере алмаймын деп отырсың ғой. Ешқандай кепілдік керегі де жоқ. Дәулен, кепілдік сұрауға келіп тұрған жоқсың ғой. Сен танысуға келіп тұрсың. Көре жатармыз. Көре жатармыз. Неге соншалықты суықтық таныттың? Сенбейсің ба? Ай, адам өзгермейді ау. Біраз болды сөйлеспегелі. Шын, 80% онша сенбей тұрмын. 20% бір көрейін деген сияқты. Ол дұрыс қой, бірақ енді қазір бір ашық сөйлесіп көрейікші. Көптеген жұптар араларындағы мәселелерді ашық талқыламағандықтан мәселелерді шеше алмай жатады. Бір-біріне жақындаса алмай жатады. Ашық айтшы, мысалы, Дәулет, мен жасырмаймын, мен саған 80% сенбей тұрмын, өйткені. Ертең мен жігітті бір симпатиям болса, уже ертең болашақты ойлап кетемде, ертең отбасы болған кезде сенің ойың бәрі көшеде болатын сияқты. Отбасыда емес, балаларда емес. Осы бірінші мәселе қыз құмарлық. Дұрыс, дұрыс, өте дұрыс айтасыз. Ашық айтып тұрмын ба? Иә. Ашық болған жер шындық қой ол. Мен соны байқағам осыған дейін. Мен бүйтіп айтамын. Ер адамды өзгертетін әйелі болмаса қыз. Деп ойлаймын мен. Бәр бір жетістікке жеткен ер адамдың артында бір әйелі тұрады. Сол болмақ. Әйелдің арқасында бір жетістіктерге жетеді. Сен айтасың, мен ойым көшеде болады. Неге ол ойымды өзгертпес? Мысалы. Мен сонда ақтан бойы қойым, мен қазір онда емес жүрістерімші. Қазір ақындап қойып отырмыз. Жоқ, осыған дейін ниеті маған дұзы болатында, арқашанда айтатын саған үйленгім келеді, отбасы құрғым келеді. Бірақ оның, мен орында басқа бір артынан жүгіріп жүрген қызы талайда өте көп. Мен орында уже басқа қыз тиіп алушы еді. Бірақ маған ең басты бір качестволарын мен көрмей жатырмын да, ертең отбасы болған кезде қалай боламыз деп. Осы я уже, мен түсінем, доверия нету, да? Сенім жоқ, я, сосын. Сенім жоқ. Жаңа не айтайын деп тұрдым. Уақытым кетсе ме деп ойладым. Бекерден бекер, мен тырсам, Дәулет осылай бір дұрыс жолға түсші, осындай жаман лас жерлерге бармашы, осындай адамдармен араласпашы деп, мен енді жақсы тілейтінім болам ғой, бірақ оның бәрі бекер болама деп. Мен де уақытым кетіп жатыр мысалға. Қазір мен үш ай маған жеткілікті, адам танып білу үшін және де тұрмыс құру үшін, үйлену үшін үш ай жеткілікті негізі. Одан да көп болса. Енді айтып жатырмын, мен бұрын түнгі клубта жұмыс істедім. Сондай болады. Күнде төбелестер болады. Жоқ. Анау-мынау. Ол мен түнгі клубта жұмыс істеп жүрген кезде. Иә, бірақ сен демалуға барасың ғой ондай жерлерге. Қазір айтайын ба, мен қашан соңғы рет бардым? Прям біраз өтті деп айтпай қойым, бір ай өтті ғой деймін. Ондай бұрын мен күнде баратын клубқа. Ол разница же есть. Каждый день, күнде. Клуб, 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 клуб. Жұмыс істеймін, жұмыстан шығам, тағы да бір жерге барам. Сондай болды. Түнгі өмір. Мен үшін сен әлі үйленуге дайын емес сияқтысың. Жігіттің моралына дайын болғаны ол өте маңызды. Дәулет. Ол үкімдер қайдан шығады? Мысалы, үйленуге дайын ба, дайын емес пе? Өйткені сіне айттың ғой, араласпағалы көп болды деді. Қашан соңғы рет араласып едіңіз? Жарты жыл бұрын. Жарты жыл бұрын. Енді жарты жылдың ішінде талай дүниелер өзгеруі мүмкін ғой. Өзгермеуі де мүмкін. Өзгеруі де мүмкін. Бірақ ашық айтып отырғаным дұрыс, орында. Өйткені, Дәулет, сен білуің керексің.
Қыз неге сеніп жат? Сенім жоқ деген мәселе емес бұл жерде. Қыз қорқып тұр. Бекер уақытым өтіп кете ме? Бекер сезімім ашылып, содан кейін қайттан жаңағы жабырқаулы күйде қалам ба? Мен ешкіммен алысқым келмейді бұл өмірде. Маған өзі дайын ер азамат қажет деген сияқты дүниелерді айтып тұр. Бірақ бір жағынан қарасам, қыздар, әрине түсінем, Балназым, сенің де айтқан дұрыс. Мен уақытым кетіп қалама деп қорқам дейсің де? Бірақ уақытым кетіп қалама деп қорқып әрекетке бармау. Қателесем бе деп іштеңе жасамау. Бұл өмірде қателеспейтін адам іштеңе істемеген адам ғана. Жалпы ештеңе істемесең, онда ешқашан қателеспейсің. Бірақ ештеңе істемесең, ешқандай нәтижеге де жетуің мүмкін емес. Сен қазір мысалы Дәулеттен айтып отырсың, мен уақытым кетіп қалама деп қорқам деп. Дәулет те саған бұның кепілдігін бере алмайды ешқалай. Бұл тағдыр, өмірдің өзі сондай. Біз жақсылыққа ұмтыламыз, жақсы болсын деп тілейміз, бірақ ешқандай кепілдік жоқ бізде. Өмірде бірақ қана кепілдік бере аламын мен саған. Күндердің күнінде біз өмірден өтеміз, болды. Басқа ешқандай кепілдік жоқ. И сосын мен ойлаймын, негізі әрбір ара қатынастың аралас жүрген, танысып жүрген, уже қыз жігіт болып жүрген кезде қиындықтар болу керек. Ол қиындықтардан өту керек. Ол айрылсады, қайтаны қосылады, бір қиындықтарды дайындайды. Пісірет, жетілдірет, шыңдайды дейсің ғой адамды, ара қатынасты. Бірақ Балназым ол қиындықтарға ұмтылып тұрған түрі етік екі талай. Просто адам өзгермеуі мүмкін осыдан ғой барлық не болып тұр. Өзгермеуі мүмкін, ертеңгі күндері үйленгеннен кейін сол әдетпен жүру мүмкін, сол... Бәрі мүмкін, бәрі мүмкін. Не дейміз, қандай кеңес береміз? Осы жерден таныстық тоқтағаны жөн бе? Бір мүмкіндік беріп, кәдімгі байқап көргені жөн бе? Мадина, қателеспесем, жобаның сыртында да жақын танитын құрбың. Қазақша мүмкін болғанша өтініше. Мен сұрағым, сұрайын дегенім Дәулеттен. Чуть-чуть тұрсам болады. Болмайды, тұрсып көр. Әйтпесе айт мен аударып келді. Балдар в семье. Отбасыңызда. Қанша? Сіз кенжесіз ба? Ағам бар. Сіз... Түсінбедім. Отбасыңызда қанша болады? Қанша ағайындысыз? Неше отбасында адам? Сен үйдің кенжесісің бе деп сұрап отырмын. Жоқ, мен екіншісімін. Екіншісіз. Тағы да екі інім бар, ағам бар. Мен ойлағаным сізге, мүмкін сіздің мінезіңізге қарай күндіз сияқты қыз керек шығар деп ойлаймын. Өйткені күндіз, мен жоқ, күндіз ба, сөйтіп мен айтқаным, өйткені... Құндыз, құндыз. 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 Мен не деп айттым? Күндіз дедің. Құндыз, кеше. Күндіз деген дүнем, құндыз деген бабер. Құндыз. Кеше. Не сазыз? Сол, мен енді ойлап атқаным, менім шындесе инициатива жоқ сияқты. Бәрібір Балназымға адам керек сенетін, мысалы, өзімдерің... Ол түсінікті ғой, бірақ Мадина, қараш, эфир сыртында, эфирден тас бөлек әңгімелескен кезде Дәулет жайлы саған бірдеме айтып беді. Кезінде Дәулет осылай-осылай деп, жоқ әлде келсе дұрыс болар ма еді, жоқ әлде келмеген дұрыс болар ма еді деп, жалпы Дәулет жайлы бірдеме айтты ма саған? Құрбысы ретінде. Жарнамадан кейін жауап берсін, алыстамаңыз. Деңгейі бір болай. Студия ортасында Балназым мен Дәулет. Балназым... Әлі өз-өзін түсіне алмай отыр. Ішіндегі эмоциялары қайнап. Мен мұңдымын ба, жоғалде қуаныштымын ба, деген сұрақтарға өзде жауап бере алмай отыр. Және мына жерде құрбысы отыр Мадина. Мадинаға Дәулет жайлы Балназым айтқан ба екен деген сұрақ қойылған еді. Есіңе түсіріп еді, бірге отырған кезде мысалы. Әттеген ай осылай болды деп. Біз Балназыммен қалай кездестік? Ол біздің салонымызға келетін еді. Сол менің помощницам қабылдайтын еді, сол мен естіп қалдым. Ол бір болайыққа қатысушы екен, сосын енді былай шақырып, өзімес азғандай сөйлестім ресепшінде, бүйтіп. Енді көп бүйтіп
бір сағаттай сөйлеспедік. Былай сөйлестім, сосын мен помощницам айтты, мен қойды, помощница, көмекшім айтты. Көмекшісім айтты, бұл мен қарайым, бір болайықты осы көріп қалдым, балназымды білем дегенде. Сосын айтты, амон мен келді деп айтты. Сөз салды деді. Шоу болды, я. Сон көмекшісі Дәулет жайлы сұрады, я? Я, сен Дәулетпен жұп едің ғой, сен балназымсың ғой, амон сендерде жұп болған кезінде деп еске түсіре бастады, сен я-я мен дедім. Бірақ Мадина ол кезде бір болайықты қарамаған. Сосын қазір мен саған көрсетем деп қасына коллегасы барлығын көрсетіп жатты да мұн кезін. Сол қайда жүрсем де Дәулетті сұрайды менен барлығы. Өзімде салон, сән салонда жұмыс жасаймын ғой, қыздар келеді. Менің услугам үшін емес, осы Дәулетті сұрау үшін келеді көбінесе клиенткаларын. Сосын Дәулет те маған жарты жыл бұрын айтатын, Астанада жүрген кезінде, сосын мына жаққа келгенде, Астанада көшсем де сол жақта сені бәрі менен сұрайды дейді. Мына жақта жүрсем әлі де бәрі сұрап жүрді. Бірақ арақатынас бұрында тоқтаған болатын. Иә, тоқтаған ғой, бірақ халық әлі де оған көнер емес, және бір-бірлеріңнен жаңағы бір-бірлеріңді сұрайды. Дәулеттен балназымды сұрайды, сенен Дәулетті сұрайды. Яғни халықтың ықыласы бар сендерге деген. Бірақ енді екеуі бір-біріне жарасыпты, өте әдемі. Бірақ сенің ойыңша екінші мүмкіндік беру керек пе? Мен өзім пікірімді айтайыншы. Өзім қараватқан, бәрі айтып жатыр, я-я деп, өте әдемі. Жұпсыз. Шахмырза, екінші емес, үшінші или төртінші? Бірақ кезектері өзіне бір-біріне сай. Мен мысалы балназымға керек адам өзіне қамқор болатындай. Өзі өзі бұл жігіт, білмейм, әр сөзі әкем қалай айтты, ел қалай айтты, өзін пікірі жоқ сияқты, өзін оған, ол жақсы, ол жаман деп айтпаймын, бәріміз әр түрліміз. Бәрі адамдарға өзіне сай керек, баланс болу үшін. Сенің ойыңша екеуі жараспайды. Өзіне жараспайды. Болды енді, әділет не болды соншама. Әр адам біреу жарасады дейді, біреу жараспайды дейді. Ақнұр, жараса ма? Бола ма, айтты сұлайын? Әрине. Ұмытып кетпей тұр онда. Мен білмеймін, дұрыс па, дұрыс емес па, мына жерде қалай айтады. Өзім пікірім жоқ болғанында, мен әкейім айтқан мен жүремін. Честно. Әкейім ешқашан жаман нәрсе айтпаған, жаман нәрсе енді тілемеген, қалай тәрбиеледі, қалай үйретті, мен солай жүрем. Және мен үшін сол дұрыс дейсің, менің пікірім сол дейсің. Дұрыс, ол да бір ұстаным. Мына жерде бар ғой, мен балназымның әрбір айтқан сөздеріне қосылам. Жұрт айтса айта береді, сырттан жарасады, жараспайды деген сияқты. Балназым негізі аузы күйген үрлеп ішеді дейді. Сондықтан сізде кішкене енді теріс қылықтары болды ғой. Мен де енді балназымның кішкене құрбыларының қатарынанмын. Сізде теріс қылықтары болды, және де бір қыздарға көп бардыңыз деген сияқты. Мысалға однолюб емес, многолюб болып ше, жүрегіңіз кең сіздің. Сондықтан ол сізден болашақ күйеуін көре алған жоқ. Сондықтан отношение үзілді деп ойлаймын. Балназым, өзің де соны толықтай түсіндіре кетсең. Қазір енді беру керек пе тағы да бір мүмкіндік? Бір сөйлесетін шығар, бәрібір өзгермейді. Екі үлкен адам тоқтатқаннан кейін бәрібір ол тоқтатқан. Өзгермейді. Өзгермей ма? Менде жоқ, айтып жатыр ғой бағанағы жігіт, қыз құмар деген сияқты айтып жатыр. Сендер білмейсіңдер ғой, дұрыс па? Әр адам әртүрлі. Бағана сен айтасың, ешкімге ештеңе қолынан келмейді, ештеңе болмайды нақты деп жатсыңдар. Болашаққа болжау жасамаңдар, өйткені жоқ деп айтқаннан аяқта қаншама ара қатынастар болды, бірақ аяғы жақсы өрбіп жатқанын көріп жатырмыз. Одан кейін мен балназымға айтарым, екі адам айтып жатыр ғой, қосылмайды деп, құрбылары неғып өйтіп айтып жатқанын білмеймін. Мүмкін бір жасырған басқа бір нәрселері бар ма, балназым айта алмай жатқан. Жалпы адам өзгереді, балназым бір көрген дұрыс деген ойдамын. Сырт бет бейнелерің сәйкес келіп тұр, енді араларында не болғанын білмеймін, бірақ бір көз жұмып қарап көр, мүмкін жақсы отбасы болып кетесіңдер. Мүмкіндік бер дейсің. Әрине, мүмкіндік беру керек пе мүмкіндік? Дәулет, қош келдің. Негізінде барлығы Дәулетке жауап кетті ғой. Мен ойлаймын, балназымды мен мүлде түсінбей отырмын. Басында құшақ жая қарсы алады, одан кейін қыз құмар дейді, халыққа ой салып қояды. Балназым, сен жеке сөйлесуге ойламадың ба, сөйлесіп көруге? Потому что қыз құмар дедің, тағы бір деңе дедің, және айтып жатсың ғой, салонда қыздар өздері сұрайтын Дәулет жайлы. Өйткені Дәулет видный парень дейді ғой, сен өзің мысалы болашақта дайынсың ба? Жаңағы қыз құмар дейсің, қыздар өзі мысалы жабысса Дәулетке, сен әрқайсысына айтасың ба, ойбай сен қыз құмарсың деп? Хотя дело не в нем, дело жарысқан қыздарда. Кешірім сұраймын. Балназым, сен кішкене өзің должна, өзіңде разобраться, потом кешірім сұраймын.
өзің түсінер керексің, содан кейін айту керексің. Өйткені сен эмоцияң басында ғашық екен көрініп тұрды, бірақ тұрнағасынан кіріз деп жатқан сияқтысың. Және де, Мадина ханым, әкеңді тыңдайсың, сонда әкеңді тыңдамау керек па не? Это, әкеңді атаңнан тыңдасаң, жаман болмайсың, сіздің ойыңыз қызық екен. Мейірбек, айту керек саған. Шыны керек, мен келіспейміз, мен Мейірбек, я, себебі Балназым негізі қыз құмар деп жатыр, бірақ та оны байқау үшін жігітке интерес болу керек. Ол мүмкін қызғанған шығар, бүкіл қыздармен сөйлескенде мүмкін бір, білмеймін, өзіне асыра сілтеп неткен шығар, қабылдаған шығар. Егер де адамды жақсы көрсең, әрине соның бәрін байқайсың. Балназым қазір назданып жатыр, ол қызға орынды, мүмкін ренжіткен болар, бірақ та Балназым, мен саған айтамын, бір шанс беріп көр, сөйлесіп көр, талқылап көріңдер, мүмкін бірдене шығып жатар. Ерлан. Мейірбек, саған айтып өтейін деп едім, жаңа сен айттың ғой, жаңағы қуанышты қылып қарсы алды деп, оның орнына мен өкініш болшы көрдім көзінен. Мысалы, және де айтып жатсың, жаңағы қыз құмар деген сияқты. Мәселе қыз құмарда емес, мәселе адам бір рет қателік жасаған кезде, екінші рет ол қателікті айтып кетейін. Екінші рет ол қателікті жасамау үшін сұрайды. Жаңа ғана өзі айтып отты, үш рет па, төрт рет па болды деп. Сол үшін қазір ол ойланып отыр. Ары қарай керек па ол оған, керек емес па деген секілді. Және Мадинаның айтуы бойынша әкесін тыңдайды, немесе халықтың сөзін тыңдайды деген сияқты. Біреудің сөзіне себепкер болып, сол үшін ба деген сияқты күмән болып тұр. Сол үшін айтып отыр. Менің айтқаным жоқ, жеке сөйлесуге болмайтын ба еді. Неге халықтың алдына дәулетті қыз құмарсың деп ой салып қояды? Жеке сөйлесе алмадың ба? Жоқ, ол мен ойлаймын, басында енді келесі алысымен сенім жоқ жерде мен ойлаймын, қарым қатынас болмайды. Мысалы, дәулетке де ол қатты жағып жатыр деп айта алмаймын, оған қыз құмарсың деген. Балназым, сен адамды таңдайсың ба? Сен дайын болу керексің сол болашақта сондай қызға жабысатынына. Енді әлі таңдау болған жоқ қой әлі. Жоқ, енді айтып жатыр ғой, енді екеуі жұп болды, қыз құмарсың деп айтты. Қыз құмар болсаң, неге оны қазір айтып жатырсың? Сен жеке білмеймін. Басынан оны айтып мен түсінбедім сені. Жоқ, мәселе қыз құмарда емес, мәселе қателікті қайталай ма деген секілді соған күмән болып тұр. Бекзат, қайталай ма? Мен Мадина ханыммен келіскім келіп отыр. Адам өзгермейді дейді ғой жаңа. Өзгермейді емес, өзгереді. Бес саусақ бірдей емес қой. Орыстарда айтатын бір сөз бар. Горбатова могила исправит деп. Ол ұғыммен де келіскім келмейді. Балназым ханым, бір мүмкіндік берсеңіз деп. Бір мүмкіндік, өзгеремін деп келіп отыр, өкінемін деп. Сөзіне келсем дейді, басқаша ғой. Дәулет жақтайым дейді. Жақтап жатыр керісінше дәулет. Мен негізі, олай қарасам, бір-біріне жарасымды жұп болатын сияқты, бұлай мінездері де екеуіне келісетін сияқты бір-біріне. Жоқ, мен бағанадан бері айта кетейінші. Просто бағанадан бері сотқы туралы айтып жатыр, анау-мынау, бұның барлығы негізі келіспеймін мен, бағанадан бері сөйлемей жатырмын. Себебі Балназым, көп адам негізі бұл жерде сезім деген түсінбейді, ашығын айтқанда. Шынымен де екеуің араларыңда бұрын болған сезімді қайтадан жаңғыртуға болады. Жаңа айтып жатсың, қыз құмар енді ол жастық шақта болады, енді әр еркектің басында. Қазір өнің түсініп отырсың ба, ақыл тоқтатты да, ол саған қайтадан келіп тұр. Ол қыз құмар осы үшін сен сол қыздармен жүре беретін еді, саған қайтып келмейтін еді. Просто мен түсінігім, мына жерде әр қатысушының айтқан ойымен санаспай, өзіңнің жүрегіңді тыңдағаның дұрыс. Және де айта кетейін, қалай айтса болады. Шынымен де бұл, сен өзің айтқандай, өзің күткен жігіт просто. Сен бұдан кейін жаңа ешай айбатсың, уақыт өлтірем дейсің. Махаббат үшін кеткен уақыт некогда өлді дегенге саналмайды. Сол махаббат, сол махаббат нәтижесіз аяқталса, вот Балназымға бидіні болатын еді. Нәтижесіз аяқталса да ол уақыт өлді дегенге саналмайды. Уақыт өледі, уақыт қымбат. Мен айта кетейінші, Балназымның жаңағы эмоциясын айтып жатырсыздар ғой, негізі Балназымда қорқыныш бар. Қазір қорқыныш бар, өткені ертең тағы да сол нәрсе қайталанса, Балназымның жүрегі жараланып қалады. Жігіттің емес, жігіттің ештеңесі кетіп жатырған жоқ. Балназым қазір жасы бір жағынан 28-де, оған осы жылы міндет түрде күйеуге шығып, келесі жылға дейін бала туым керек деп айтып отыр. Ертең келесі жылға дейін сөйтіп жүріп, уақыт ұзартып, несиеінде уже 30-ға толып кетеді. Сіздер кішкене Балназымды ойламайсыздар ма? Балназымды ойлау керек қой. Жігіт басында шанс алды, бірақ
шансын жіберіп алды. Қыздың сенімінен давно шығып кеткен. Сеніміне кіру өз қолында. Балназым, иә, қазір шанс берер, бірақ ертең тағы да жүрегін жаралап кетсе, жаңа айтты да Балназым, мен уже миымды барлығын есеп өзім миымды есеп тастағанмын. Болды, ол жігіт жоқ. Мен жаңа қарым-қатынасқа дайынмын деп, миымды сонша дайындағанмын дейді. Сөйтіп дайын тұрған миын қайтадан улап алып жатыр да жігіт келіп. Ертең тағы ол қалай айтсам болады, ертең жүрегі жараланып қалса енді... Жоқ, жандар, есіңде болсын. Ата-анаға, бала-шағаға, және де туған-туыс бауырларға, және де махаббатқа бөлінген уақыт ешқашан зая кетті дегенге жатпайды. Есіңде болсын осы. Сен түсініп тұрған жоқсың, мына жерде ертең айтып отырмын ғой, жақсы махаббатқа уақыт құртар, бірақ ертең уақытын нәтижесіз болса, вот обида болады. Сол уақытта қазір, уақытта қазір қайтарып, басқа үміткер келсе де кетіреді ол соған. Ештеңе жасамағанда айтып тұрмын ғой, жігіттің қолында Балназымның сеніміне кіру. Және де барлығы жақсы. Енді мүмкіндік бермесе қалай жігіт болу? Енді мүмкіндік бер деп тұрмын ғой енді. Мына жерден мен жігітке айтып тұрмын да, сеніміне дұрыстап кірші деген сияқты. Бір жағынан ойлаймын да, бағана шымылдық жабық болғанда негізі Балназымға қасына келіп, қаһарман келді деп бір реакциясын қарап алдым. Бір білмеймін, жылы қабақ танытқан сияқты да, және де Балназымға қаһарман сияқты, мүмкін қаһарман сияқты жігіт күтіп жатқан шығар, андай сабырлы, көп қыздармен андай сөйлеспейтін, сондай бір сондай типажды, иманды жігіттер ұнайтын сияқты больше ондай типажы. Мүмкін, мүмкін, бәрі мүмкін. Сонымен екінші мүмкіндік беру керек пе, қыздар не дейді екен? Мадина, кешір, Лараға береміз бе, содан кейін саған беремін сөзді. Шахмырза, мен айтқым келіп тұр да, екінші мүмкіндік беру керек. Жаннұр айтады жаңа, уақыты зая кетеді. Басқа оның орнына, басқа үміткер келсе де, оның соңы 100% той болатыны, жаңа таныстығы, Дәулетпен шығып кетпейтініне, мысалы, той болмайтынына кім кепіл? Барлығы да, ешкім, ешқандай жағдайды да, жауапты да кепілдік бола алмайды. Сондықтан бұл жерде менімше басқа жаңа таныстыққа қарағанда Дәулетпен той болу ықтималдылығы жоғарырақ. Өйткені Балназым Дәулетке деген мен сөйлесіп жүрген кезде Балназым... Той болу ықтималдылығы болса, неше жылдан бері осы жерде болмай ма болатын той? Жаннұр, мен бұларға қарсы шығып тұрған жоқпын. Просто қорқат, Балназым қорқып тұр деймін. Жаннұр, айтайыншы, ол кезде Дәулет кішкене тойға дайын болмаған. Қазір кішкене уақыт өтті, 2-3 жылдай өтті. Ойы кішкене басқаша қалыптасқан шығар, үйленуге толық дайын болған шығар. Балназымға айтқым келеді, Балназым, сенің жүрегің мен білем, бәрі бірде Дәулетті жақсы көресің сен, түбінде жүрегінің. Тек ақылмен ойлап тұрсың да, сен болашақта болмай қалама деп. Сондықтан бір мүмкіндік бер, мүмкін өзгерген шығар. Барлығы сендерде жақсы болып кететін шығар. Балназымға негіз андай етіп кішкене тәпіштенбе, кішкене Дәулеттің сөздеріне кішкене құлақ астан деймін. Өткен айтты да, мен бұрын кішкене, иә, сондай болды, кішкене оңға солға жүретін, бірақ мен қазір сол жүргендіктен, жүрген қыздардан мен сен сияқты қыз тапқан жоқпын. Бұл жерде бірақ Балназымдікі тәлпіштік дегенге мен келіспес едім. Өйткені бұл екінші рет беріліп жатқан мүмкіндік емес қой. 3-4 рет, мүмкін одан да көп рет, иә, сен мүмкіндік бергенсің жігітке. Бірақ енді жанамса Дәулет айтып отыр да, мен жаңағы түнгі клубтарға, ондай жаңағы түнгі өмірге енді жоқпын. Мен оны тоқтаттым. Мен қанша уақыт болды деген кезде мен бір жарты жылдың көлемін айтама деп едім, бір ай деді. Бір ай деген меніңше өте аз уақыт сияқты. Бір айдың ішінде адам жалпы өзгере ала ма? Бұл жерде кәдімгідей үлкен жауапкершілікпен келіп отырсың, Дәулет. Өйткені жұрттың барлығы ассоциация екеуінде қалып кеткен. Дәулетті көрсе Балназым, Балназымды көрсе Дәулет деп. Ол ассоциация енді-енді ғана сейіліп жатқан еді. Енді-енді ғана көрерменнің өзі Балназымды басқа жігіттермен қосып, иә, мысалы қаһарман дедім. Қаһарман мен қосып жүрген еді өздері. Бұрын Дәулетсіз Балназымды, Балназымды Дәулетсіз елестете алмайтын көрермен енді-енді ғана соны үйреніп келе жатқан кезде сен Балназымның өмірінде қайтадан пайда болдың. Және бұл сен үшін, сенің мойныңа артылған үлкен жауапкершілік. Соны түсініп отырсың ғой, иә? Да, түсініп отырмын. Балназым, жалпы былай, Дәулеттен басқа жігітті елестете аласың ба? Болашағым деп. Либо Дәулетке деген бәрібір бір нәрсең бар ма? Осыған жауап бермейді ғой бұл сұраққа қазір. Қыз баласы ешқашан бұндай сұраққа жауап бермейді. Шынымен де Дәулет болса ғана ойында қыз баласы ешқашан елдің алдында тек қана Дәулет менің ойымда бар деп жауап бермейді. Жоқ, нақты жаңағы қаһарман деп айта кетті. Және өйткені қыз баласы өз абыройын өйтіп төккісі келмейді ешқашан. Яғни қазір мен жігітке, иә, сені ғана жарым ретінде елестете аламын деп айтты ма қазір? Дәулет өзінше болып кетуі мүмкін, жағдай басқаша болып кетуі мүмкін. Қыз баласы оны мойындамайды. Бірақ жалпы біз адамның өзгеруіне сенеміз бе? Мысалы, бір жағынан түрлі аргументтер айтылып жатыр.
жақында ғана өмірге бір балапан келді. Ол балапан өмірге келмесе де, егер біз екінші мүмкіндіктің бар екендігіне сенбесек. Ол кездегі балапан Мейірбек қазір қыран құс болып қайтадан қонып отыр, е, өз ұясына. Ал енді сол кездегі басталған бір махаббат дастаны 4-ші маусымға келгенде келгенде ғана үйленуге дейін жетті. Нәтижесінде бір балапан өмірге келді. Ал енді сол кезде жоқ, мен саған мүмкіндік бергем, жоқ, болды, болды, кесі, үзілді, кесілді, жоқ деп тастаса, жаман болар еді деп айтпайым, бірақ нақты сол балапан өмірге келмесе, дұрыс емес пе? Иә, одан кейін сол отбасыда жаңағы тағы да осы жерде 4-ші маусымда көрдік қой, қыз тақырыбы сондай тағы да көтерілген болатын, сол кезде кешірді қыз, мысалы, байыбына барып, жаңағы күтіп барлығын жігітке сенді да? Иә, бұл жерде қараш Балназым, мен іштеңе айтқым кеп тұрған жоқ, Дәулет, жасаған қадамың орынды ма? Орынды менің ойымша. Неге келмеске? Неге жүрегін талап тұрса, қыз ренжілі болса да, тағы да бір мүмкіндікті сұрап, неге келмеске? Келу керек. Жарайсың деген келеді. Сенің жасаған қадамыңда тұрған іштеңе жоқ. Ал Балназым, қабылдайсың ба, қабылдамайсың ба? Тағы да айтам, жүрегіңді тыңда. Өйткені жүрегің не деп тұр? Әрине, қазір жүрекпен мұй бір-бірмен соғысқа шықты ғой. Бірақ қазір Дәулет сені жарым боласың ба деп шақырып тұрған жоқ. Бір танысып көрейік, кездесейік, сөйлесейік, талқылайық, қортайық осының бәрін деп келіп отыр. Тіпті жоқ, мен сені мүлдем көрмей кетем деген сияқты жауың емес. Өзің айтып отырсың, сәлеміміз түзу болған деп, сөйлесуге келіп отыр. Сондықтан шешімді өзің шығар, бірақ қазақта бір сөз бар, жылқы айналып қазығын табар. Бәрібір. Және ең қызығы мына жерде, иә, қыз құмар дедіңдер, қыдырғыш дедіңдер, түнде жүрет дедіңдер, үйтет дедіңдер, бүйтет дедіңдер. Бірақ енді нағыз серілік өмірдің қызығын көріп жүрген жас кезі ол кез. Қазір өзгердім деп отыр. Бірақ айналып келіп отырған қазығы өзің болып тұрсың. Сондықтан өзіңнің жүрегіңді тыңда, өзің шеш. Танысасың ба, таныспайсың ба? Негізі менде бұрын қатты сезім болған бұрын. Сосын мен осы жүрегімен ой арқылы неттім де, как бы керек емес сен сияқты басып тастадым. Иә, басып тастадым. Жүрегіңді миға бағындырдың. Толықтай жіберген болатынмын. Yeah. Және де жаңа адамды күткен болатынмын, бірақ қалай айтсам? Танысам? Қалай айтсам? Тағы да мүмкіндік беріп көрем деп ойлаймын. Сырласы кафесіне шығарып салайық.